Қызыңызға анасы ретінде қанша ақша бергенін қалайсыз? Енді менің қызым мама, мен оған баға бере алмаймын. Ол менің күйеу балама байланысты. Бірақ, конечно, чем больше, тем лучше. Рахмет. Сіз жақсы көреміз. Жаным үшін. Жаным. Құдалық құтты болсын. Енді бүгін Алтынай Жорабаеваның қызының төсек орнына қанша ақша жұмсалды деп ойлайсыз? Ну, примерно, приблизительно, где-то 100 миллион кетті. Потому что жігітке папасы 200 квадрат квартира подарить етті ғой. Соны полностью обставлять етіп, ішінде посудасымен, кілеммен, мебелімен 100% дүниесінің 10% алып келді. Қалғанын квартирасына апарып береді. Керемет, шынымен де көрініп тұр, оны байқадық, өте керемет атқарып шықтыңыз. Ван клиптар 4 миллион, 6 миллион кетіп жатыр. Ол тек қана сырғасы 4 миллион. Соны айтам. Оның мойындағысы бар, қолындағысы бар. Атасы мен апасы жылап қалды. Немерелерінің шай құйып жатқанын көріп. Иә, жаным ол бақытты бол. Міне бота келініміз. Міне қараңыз қалай сәлем беріп көрдіңіз міне көрдіңіз ғой. Өз сәлем беріп, все время сөйтіп тұрады. Айнаран уайымдап жаңа жылап қалды. Шай құйып жатқанын көріп. Мен бұл еліктің лағысып селдеп жүрді ғой еще. Енді не қылып жатыр екен деп Уайымдап көңіліңіз түсті ма енді? Oldu 2 ayına bir bezdim. Енді de bastım beni. Өзі en şu ayımda yürüdü. Келгенше уайымдадыңыз ба? Qarasam yürek ezilir, yürek sezinler. Ah mamam unaydı, unaydı mamam unaydı. Kolun men surayımın, kolun men surayımın.
Ah mamam unaydı, unaydı mamam unaydı. Kolun men suraymın, kolun men suraymın. Ah mamam unaydı, unaydı mamam unaydı. Kolun men suraymın, sol kız unaydı. Бұл біздің беретін дүниеміздің жартысы. Өйткені мына жаққа әкеліп, оны ана жаққа апарып деп. Негізі вообще ештеңе көрсетпейміз деген ғой. Әшейін көрсетеміз деген дүние бұл пока. Үйлердің ремонты бітіп, несі бәрі біткен кезде ішінде техникасы, мебелі, спальный гарнитур мен берем. Мынау шаңырақ сіздерге, құдағи. Тұмар деген міне қараңыздар, алтын жалатқан, бриллиант салған. Аха, міне қараңыздар. Аха. Үйлеріңізге құт береке алып келсін. Аха. Құдағи, мынаны ешкімге беріп қойма. Келесі жылы 5 тойға келгенде қараймын. Мынау кілем итальянский көрдіңіздер ме? Бұқыр жыққандай емес. Кеше Айнара келіп кетеді ғой бізге. Мына қыз екеуі жәнді шығарып жатыр бізге. Маған не надо андай-мындай бұжықы однотонный итальянский болсын деп жәнді шығарды. Жорабай, мен саған башы айтып, сөйлеме деп айтқам. Вот айдың девочки. Мынау жағы кім анау? Ырымдар ғой бетіне алатын. Қызы несі, мынау просто мына жаққа алып келеді деген 6 көрпесі. Көрпешесі. Мынандай, аня-мня емес, мынау современный, модный. Этно стиль. Ау! Көрпеше. Ау! Ал, қыздар. Шаш. Ал, қыздар. Мына жағым болса, мына жағым. Андай, мына жағым болса, мына жағым. Аха, ол жағда сол екі жағда көрпе бола береді, аха. 6 жастығымен. Қазақтың өрнегімен. Қараңыздаршы қандай? Аха. Міне. Аха, современный. Жаңағы 6 көрпеше, 6 жастығы. Негізі қалғандарын бәрі неге алматылады. Бұл жерге просто келіп, хотя бы жартысын көрсетіңіздер дегенмен әкеп тұрмыз. Негізі Алматыға барса бір 4-5 газельмен кетеді ол. Аха. Аха, на платок. На сізге мәңіз. На сізге. Ал шаш. Бір сыпыра көрпешесін беріп жатқан, сол біреуі қалып кетті. Қалғандарының бәрі анияқа кетеді. Мынау қонақтар, келген қонақтарына мынау жастық. Аха. Екі спалкалар сразу одеяло. Мынау не, одеялосымен итальянский, не, двухспальный нелері, көрпелері, одеяло, наволочкалармен. Для гостей. Для гостей. Айналайын, біз кезімізде бар ғой, әкелген көрпелер бар ғой, жабылса қазанға дейін қимылдамай жатасың ғой. Мынау бар ғой, летний одеяло емес, мынау жазда салқын, қыста ыстық болады. Ыдыс-аяқтарын не қарай шығармай-ақ қойын. Ыдыс-аяқтары бұл ыдыстарының жарысының жартысы. Мынау цептр, мынау викалинасы, мынау жаңа ет асатын несі. Кастрюля алып кел, ет асуға. Ал мынау болса, Алтынайдың Астанадағы бриллианты деген подружкалар бар. Біз Милаш дейміз. Сол бриллианты деген подружкалары беріп жерген мынаны. Бұл Прага, итальянская, аха. Сая сөйлемей отыршы. Біздің 12-24 персонлық несі. Біреу ашпасын бәрін, аха. Мына суретін, аха, суретіндегісі. Мынау енді германский натуральный неден жасалған, хрустальдан жасалған алюминиевый несі.
Сталь. Сталь да, аха. Миымді ашып жібердіңдер ғой, тыңшы отырып, мен саған сөйлеме дедім ғой, Жарабай ба? Мынау не, Кенвуд деген несі? Айнара әшін тұрады, қарап, өзіне өзі пісіре береді. Аха, құдағи, ештеңе істемейсіз. Алла қаласа, иә, кухонны. Өте әдемі. Бұл 42 адамға арналған, ой, 42 персон, 6 адамға арналған. Әдемі? Хорошо. Мынау набор. Мына ішінде мантоварка, мынау сковородка, маленький, кашаға, вермишельге, сондайлар. Вермишель істемейді ғой қазір бірақ, мынау болса, жаңа, мынау сүлгілер Хилтон. Хилтон деген отельный варианттар бар ғой. Отельге барсаң бір рахаттанып жатасың ғой, тура сол постельдерін бар. Оле! Бір шетелге барсаң ерекше болып келесің ғой, сойып жататын жерде, аха. Жастары. Міне. Иә. Бөпе үстіне сисін. Үстіне піш-піш деп қой, аха. Өздері үйіне барады ғой, сояқта бәрін апарамыз. Спальнийін, жаңа бүкіл техникасын, бүкіл дүниесін со жаққа апарамыз, е? Ойбай, аза кепті деп, ертең айтып жүрмендер. Аза қалып кепті деп, енді бәрі айтамыз ғой, бәріміз өләй, немене біле, аза кепті деп, аха. Аха, ал енді... Ләна, әдемістен кім алды? Сен алды ма? 5 нені бір динаранкын бәрін шығаршы, бері қарай, бірінші динаранкын шығар. Динарочка жәлмешін. Специально Ташкентке барып, жасатылып алып келген нан. Нан, аха. Шымкент шаһардан, Ташкент шаһардан, найдар. Шай тоғызымыз, шаймен бірге, біздің Айнарамыз, келін ененің топырағынан жаралған деп өзіңіз негізі құсап тұрсыз бірін-біріңізге. Келген достарыңызға шайды Айнараның келіннің қолынан шай ішті деген ниетпен шай тоғыз. Тағында енді ол да Ташкентке сухофруктылар. Короче, нанды тарат бердер, қалған құдағи өзіңіз тарат беріңіз. Достар тоғыза. Аха. Бәр шәнекке бір-бірлерің шайға шақырасыңдар. Аха. Нан тарат тез тарат. Әкеш тез нандар тарат дейін. Ағарған 9 емес, мына жерде 31 әсе штук болып кетті ғой. Мынау өзіміздікі, өндірістікі. Өзіміздің отандық өндірістікі өзіміз деген. Короче, бұл нәтиже деген Астана қаласында негізі со жақта шығарылған. Қазір бүкіл Қазақстанға өздерінің тамырларын жайып жатыр. Аха. Давай ашыңдар. Ау. Все болды. Наны ашпаңдар. Наны, Гүлжан, тұр. Миссис Қазақстан. Гүлжан жасап алып келді. Наны, өздері істеген, өздері өндірістерін алар істеген. Су нелер? Жеңгесі деген кім ол? Жеңгесі береді. Аха, қыз, алып алыңдар. Аха. Жеңіл ұқсап, көтеріп кетсеңдер. Бұл бізде негізі көп жақтарда жасамайды екен да, шуылдақ дейді. Ол шуылдақты соңғы кезде кейбіреулер крем бірден қосып жүр, негізі дұрыс емес ол. Шуылдақтың өзі аты айтып тұрғандай, улап, шулап, шүбірлі болсын деп, ішіне қыздың, ұлдың ойыншықтарын жасап алып келдім. Құдай қаласа, Айнарамыз ұрпақтарыңызды көбейтеді. Бұны ашып шашсын, е? Бұны ашыңдар да шашыңдар. Шашқан кезде шулап, Арден деген апайымыз келе алмай қалды, сол кісінің аманаты. Сіздерге беріп жатып құдағилар, арамыз тәтті болсын, тек қана тойда болсын деп.
мынау әне күнгі тойда 370 адам болды ғой, 370 адамға мына зефирден не істеген? Аха. Соның енді қазір мына жақта ауыз тимеген адамдарға алып келдік, аяуқа келдіңіз, қазір осының бәрін сіздерге таратып береді. Кімдерді айтсай атын берген? Жоқ, мынаны негізінде әпкенің өзі жақсы көреді. Қант қосылмаған, халал, чисто белоктан жасалған. Сондықтан өзім ғана жемей бөліп жейші деп сіздерге де алып келді негізіне. Негізі осыны жеп арықтап жүрген алардың бәрі. Не ғой сіздер жеңіздер? Осындай барлығы зефирдан жасалған. Аккуратно? Құдағи тар. Мынау Алтынай Жорабаеваның Астанадағы жан подружкасы жасаған. Ана Саяшка, бер қаш Саяшка? Бұл өзі күшті, мінезі де күшті, өзі де күшті. Өзі күшті, қолы ашық негізі. Есентай молда істейді, сол подружкасынан алып келді. Барлығы. Бұны ашпаймыз. Бұны бер өзің айдым ақ бері. Өз дизайнер. Дизайнер өзі мұны Саяш деп өзінің дизайнмен құдағиға Алтынайдың құдағиына арнап. Осындай. Аха, қандай күшті. Осындай шапан. Күшті ма? Күшті ма қыздар, құда келіңіз. Құдаға. Мына жерде құдаға парфюмге. Мына жердегі бүкіл парфюм, бұны өзіңіз подружкаларыңызға, жекжаттарыңызға таратасыз. Мынау болса құдағидың чисто сіздің өзіңізге, жаңа подружкаларыңызға ма, орамалдарға өздері тағатын. Давайте. Мынау біздің мынандай красавчик құда кімде бар? Мынауны Алтынай Жорабаеваның өзі таңдады құдаға. Мынаның сырты кожа итальянский, мынаның бәрі ручная работа, мынаның іші мутон, мынаның кисеңіз ашин. Осымен ұйықтаймын ғой. Аха, осымен ұйықтайсыз Аллахым. Тура шапшақ. Şimdi бізде мұсылманда еркектер алтын тақпайды дейді. Еркектер күміс тағады дейді. Мынау сағат күмістен... Лақтыр. Ойбай, мынаның қасында роликсі неинтересно. Менің Алтынай Жорабаева құдағиымнан тастамай тағып жүресіз. Келесі жыл келгенде қолыңда тұрсын құда. Ал мен өз атынан құдаға өз атынан Брунелли Кучинелли. Мен құданың вкусын примерно білдім. Мынандай костюм шалбар, тоже ручная работа бәрі. Мынаның бәрі. Қазір киіп келеді, ішіндегі Том Форд кофтасы мен. Енді құдағы ешкамая, дергіш? Алтынай Жорабаева Қазақстаннан сізге құдағима деп арнап, сіздің өзіңізден сұрап, сіз Ван Клифті жақсы көреді екенсіз. Сол сіздің неңізден мынау наборы енді несін 750 проба, бриллиантымен, белое золото. Мына болса, мына полный құлағына, қолына, мына мойнына. Өзіңіз тағып, өзіңіз жуыш керек, және мәшін. Сен мен сіңлімсің ғой? Любой момент. Вообще суперский набор. Құдағиға Индира, Алтынай Жорабаеваның подружкасы Индира, Астана повар, подружкасы беріп жерді сізге. Құдағи орамал. Құдағиға Лора Пиана пальтосы, олы менің атымнан, құдағи. Өзінің сіңілме деп. Наныста. Мына кежақтардың сырттарынан. Ана келді, ана. Көрінді ма? Тұп-тұра
Айттым ғой, туп-тура болады деп. Шикарно вообще. Цвет вообще атпат. Рахмет. Ай, ойбай, тоқта. На Батырхан күйеу баламызға, на Лора Пианодан тоже ручная работа. Жаңағыдай папасы сияқты костюм шалбар. 100% шерсть Стефан Ричи. Сен жаңа Стефан Ричи киіп жүрдің ғой? Аха, Стефан Ричи. Астында шалбармен өзі таңдап күйеу баласына беріп жіберді. Анеля. Қыздар, Мартина Франко, чисто итальянский, белое золото, 750 проба, ручная работа. Біздің мені білезігі, сырғасы, сақинасы. Қараңыздаршы қандай? Алина құдаша. Той, сұлуымнай, той, жаным әшін. Сендер семьяларымен бәрі Ван Клиф жақсы көреді кесіңдер, е? Негіз мен де жақсы көрем Ван Клифті. Мынандай, қараңыздаршы, мынандай білезік Ван Клиф. 750-ші проба, белое золото. Оған, міне, подвескасы, тоже бриллиантпен белое золото, 750-й проба. Балжан. Жаным машин, бәрі сұлу. Қараңдаш, қыздар. Что я? Қадияққа. Ван Клифтің сырғасы. На бриллиантовый колечкасын қараңыздаршы, ручная работа, на натуральный камень Сваровскиймен. Одинысыны. Қараңыздар. Нау Карнели. Құда балаға арнап. Карнелидің есімтай болдан алынған. Кыргыз қазақта өзүнчө ырымчы болсун. Не болсо да көрүндүк сурайбыз, бала туулса да, келин алсак да көрүндүк сурайбыз. А мынандай дүйнөнү алып атып, дагы көрүндүк. Сурайып туруп, сизге сурап турбайм. Мынакей, көрүндүк. Бардык неме. 500 доллар. Это көрүндүк.